томатным соусом керемет хрустящий. Ол үшін бізге банкілерімізді стерилизать етеміз. Содан кейін крышкаларымызды қайнатып аламыз да банкілерімізді жауып қоямыз. Помидорларымызды әдемі жуамыз. Одан кейін оны 4-5-6 бөлікке бөліп мусоркадан өткізгенге ыңғайлы ретінде турап қоямыз. Одан кейін әдемі турап болған соң мусоркаға салып өткіземіз. Демек ет тартқышқа өткізіп, одан кейін банкілеріміздің ішіне чесногымызды, қара бұрышымызды, ашты қызыл бұрышымызды, тәтті бұрыштарымызды салып, әдемі дайындаймыз. Заготовка жасаймыз. Оның бәрін салып болған соң болгар бұрышына салуға болады. Өздеріңіздің қалауларыңызды. Одан кейін укроп саламыз. Укроп негізі кеткен укроп жақсы болады. Свежий укроп салды. Одан кейін помидорларымызды рет-ретімен бүйтіп басын 4 бұрыштап кессеңіз, ішіне су кіріп дәмі тұздығын сынып тұрады. Сөйтіп помидорларды салып боламыз. Капусталарымызды 4 бөлікке бөліп ыңғайлы қылып банкаға қондырамыз. Банкаға тығыздап саламыз. Банкаға тығыздап салғаннан кейін барлық банкаға салып беттеріне ыстық су құйып жауып қоямыз 20 минутқа. 20 минуттан кейін суын төгеміз. Төккеннен кейін 2 ас қасық тұз, 1 ас қасық қант, 1 чайный ложка уксус қойсаңыз да бетіне қайнап тұрған помидорымызды қоясыз. 2 банкаға
Салем достар, бізде ассорти компот жабуды үйренеміз. Және бізге өздеріңізге қалаған нәрсемен жаба берсеңіздер болады. Мысалы, менде мұнда шие, лимон, апельсин және де шапталы мятада бар арасында сүтеміз да бәрін үстіне бір су қайнаған су құйып аламыз да 15 минутқа қойып қайтадан сол суды өзіне құямыз. Құйып әдемі қайнағанын күтеміз. Оған дейін қанттарды салып тастаймыз. Мен қантты 200 граммнан бастап саламын. Ана қолымдағы отысы менің кәдімгі пепсидің бокалы. Весіға өлшесеңіз, осы ровно 250-220 грамм қант болады. Сөйтіп барлығы қант салып шығамыз да, жаңағы өзінің көптен қайнаған суды өзіне қайтып қоямыз. Не себепті десеңіздер, негізінде мен бір-ақ рет үстіне су құймай құя беретінмін. Кейін осыны үйреніп алып, осылай жасайтын болдым. Және де бұл компот атылмайды, жақсы сақталады, білесіздер, дәмі өте керемет, күшті болады. Бәрін көп шыққан кейін ақырындап жауып тастаймын. Шыққаннан кейін көз жеткізу үшін оны жерге қарай домалатып, және де ары-бері қанты ерсін деп қимылдатып қоятын боламыз. Ары-бері домалатамыз, ішінде қанты ерсін деп, және де кіретін кезде астына жұмсап осындай жемісін көріп жатырмын. Сорт осындай дәу огурцы болмайды, осындай средний майда болады. Үстіп суға салып қойдым, оны жақсылап тұрып, одан кейін жуып, банкымды стерилизовать еткіздім да, сол банкіге 2 лавровый лист, жарты перец, 4-5 чесноктерімді салып, одан кейін үстіне, конечно, да, үстіне салып, укроп салып, тоз негізінде 3 литрге 3 қасық салып, мен 2 литр қасық салып, 2 қасық салдым. Және де сондай дәу қасықпен 1 қасық